Қазақстанда қазіргі заманғы мәдени кластерді дамытуға арналған ұзақ мерзімді тұжырымдама түзіледі. Бұл туралы бүгін Мәдениет және ақпарат министрлігінің алқа мәжілісінде сала басшысы жеткізді. Министр Мұхтар Құл-Мұхаммедтің айтуынша, құжаттың идеялық іргетасы ұлтымызды ұйыстыратын ортақ мәңгілік ел идеясы болмақ. 20 жыл көлемінде елде 2000-нан астам мәдениет нысандары ашылған. Игі үрдіс биыл да жалғасады. Мамандар мәдениет нысандарының қазіргі заманға лайық ортақ типтік жобасын әзірлеп қойды. Және бір жаңалық, қызметкерлердің жалақысына қатысты. Бірінші шілдеден бастап сала мамандарының айлығы 40%-ға жоғарылайды. Министр бұдан бөлек елдегі киноиндустрия, телеарна саласындағы тың жаңалықтармен бөлісті. Отандық фильмдер көптеп түсіріледі. Телеарналарда тек өзімізде ғана таспаланған сериалдар көрсетіледі. Былтыр көрермен назарына ұсынылған Қасым, Бауыржан, Момышұлы телесериалдары көпшіліктің игі ықыласына ие болған еді. Министр мұндай мәні терең, тәрбиелік маңызы зор туындылардың қатары толыға беретінін айтты.